Қайырлы кеш, достар! Менің есімім Гүлзира, мен психологпын. Жалпы, қазір адамдардың көбісі бір біріне ашуланып, өкпелеп, кек қайтарып жүреді. Сөйтіп таң қалып жатады кейіннен: неге менің өмірім қиындап жатыр, неге менің жолым болмай жатыр, ісімнің берекесі болмай жатыр деп. Себебі өкпе, реніш, обидалардың барлығы ол қара негативті энергия. Ол сіздің жолыңызды жабады, ісіңіздің берекесін кетіреді және ол энергияны алады, энергияны жұтады. Сондықтан кейбір адамдар шаршай береді, әлсіз болады. Егер сіз біреуге қатты ренжіп жүрсеңіз, кешіре алмайтындай жағдайлар болып жатса, онда психологпен жұмыс жасап, трансформация жасап, сол адаммен қарым қатынасыңызды дұрыстауға болады. Маған келген клиенттардың барлығы трансформациядан кейін жақсы нәтижелер алып жатқанын айтып жатыр. Жеке кеңеске жазыламын десеңіздер, 8 701 618 07 19 телефонына хабарласыңыз да, өз орныңызды алыңыз. Ізгі ниетпен, Гүлзира ханым.